Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы көзбен шолу. Мақсаты көзбен шолуды қарастыру. Көзбен шолу, яғни визуализация. Көзбен шолу рендеринг рендер менюінде жүзеге асады. Бұдан кейін экранда диалог терезесі пайда болады. Common қыстырмасында жалпы баптаулар орындалады. Соның ішінде Time-output тобында көзбен шолуы тиіс кадрлар таңдалады. Сингли анимациялық жылжуыш тұрған ағымдық кадр ғана көзбен шолынады. Active Time сегмент осы мезетте анимация жолында бейнеленген барлық кадрлар көзбен шолынады. Range диапазон. Мұнда жазуға қарсы өрісте диапазонның басты және соңғы кадрларының нөмірін енгізу керек. Фреймс. Мұнда көзбен шолғымыз келетін нақты кадрлардың номерін дізуге болады. Кадрлар үтір арқылы немесе кадрлар диапазоны сызық арқылы дізіледі. Every nth frame. Яғни әрбір n-ші кадр дегенді білдіреді. Егер кадрлар диапазоны рендерленсе, онда барлық кадрларды бірдей рендерлемей қайта n-данадан өткізуге болады. Output size. Мұнда сурет өлшемі таңдалады. Пикселмен болады өлшемі. Ашылатын меню үнсіз жағдайда custom жазуы тұратын. Мұнда сурет өлшемін ол видеокамераның қайсы бір белгілі стандартына немесе телевизиялық стандартқа сәйкес келетіндей етіп таңдауға болады. Aperture wise. Бұл видеокамера параметрлері. Whites – шығатын бейненің пикселмен ені. Height – шығатын бейненің пикселмен биіктігі. Өлшемдері бар 4 түйме. Осы түймелердің біріне басып, картинканың 4 стандартты өлшемінің бірін тез таңдауға болады. Image aspect – сурет ені мен биіктігінің қатынасы. Бұл wide және height өрістеріндегі параметрлерден тәуелді болады. Өйткені өзгерістер картинка пропорциясы өзгерсіз қалатындай болып жүреді. Options. Мұнда ақырғы картинаның қайсы бір бөліктерінің әрі қарай өңделуін қосуға немесе өшіруге болады. Atmospherics. Қосуға қажет атмосфералық эффектілер, тұман, жарық сәулесі және тағы басқалары. Егер оны жасамаған болсаңыз. Effects – видео эффектілер, рендеринг эффект арқылы қосылады. Displacement – объектілерге қосымша рельеф қосу үшін қажет опция. Video color check – түстерді коррекциялау және тексеру. Render to files. Егер қосылған болса, онда картинканың әртүрлі компоненттері жеке бейнелерге рендерленеді. Мысалы, атмосфералық эффектілер және геометриялық объектілер жеке рендерленуі мүмкін. Render hidden geometry. Жасырынған объектілерді көзбен шолу. Area, light, shadows as points. Егер күрделі жайылған көлеңкелер және арея типті жарық көзі қолданылса, онда сахна ұзақ рендерленеді. Егер бұл пункте жалауша қойса, онда бұл жарық көздері мен көлеңкелер қарапайым сияқтана өңделеді. Force to side. Объектілерді қысым жасай отырып, екі жақты қылу. Супер блок, супер қара. Егер бұл опцияны қосса, онда рендер өздерін. Рендер компрессия кезінде қатты көлеңкеленген объектілерді артқы фонынан да қара қылдырмау үшін қосымша шаралар қабылдайды. Бұл аппараттық видеомонтаж арқылы видео қою үшін қажет. Advanced Lighting. Яғни қосымша жарықтандыру. Бұл мағынаға ие болады, тағы да егер қолдануды саналы түрде қоссаңыз. Use advanced lighting. Қосымша жарықтандыруды қолдау. Compute advanced lighting when required.
қажет болуына қарай қосымша жарықтандыруды есептеу. Render output анимациялық ролик құру үшін. Save файл жалауша нәтижені файлға шығаруды қосады. Файлды AVI форматында сол сияқты PNG, JPEG, BMP және басқа типті картинкалар тізбегі түрінде де шығаруға болады. Use the device. Бұл рендерленген материалды видеоқұрылғыға шығаруға арналған. Rendered frame window. Егер жалаушаны қосса, онда өңделу шамасына қарай бейне суреті салынатын терезе бейнеленеді. Net render. Желілік рендеринг. Skype existing image. Егер әрбір кадр жеке картинкаға сақталса, және рендеринг аяқталмаған болса, немесе көздеу түрде тек жеке кадрлар рендерленсе, онда егер рендерингті қайта жіберсе, онда ендігі дайын кадрлар қайтадан жаңадан өзгертілмейді. Email notification. Желілік рендеринг жасалғанда, және оператор ұйықтауға кеткісі келсе, компьютерлер басқа операторлармен және өзара көрсетілген баптауларды қолдана отырып, өздері қарым-қатынас жасайды. Пассивін рендерер. Рендерерді таңдау. Рендеринг үшін бірнеше модульдер бар. Мысалы, View File рендерер, Default Scanline рендерер, Mental Ray. Терезенің ең төменгі бөлігінде келесі опциялары бар. Production және Active Shade ауысқышы баптаудың екі комплектісін қолдануға мүмкіндік береді. Active Shade бұл алдын ала рендеринг үшін баптау, яғни черновой вариант үшін. Ауысқыш рендеринг режимін тез ауыстыруға мүмкіндік береді. Presets. Мұнда баптауларды файлға сақтауға немесе оларды жүктеуге болады. Viewports. Бұл менюде түрлі рендерленетін проекция терезесіне таңдау керек. Рендер түймесі көзбен шолу процесін жүктеу үшін. Көзбен шолу бұл дайын біткен бейнені алу. Дайын суреттер бірнеше минуттардан бірнеше сағаттарға дейін көзбен шолынады. Шынында да проекция терезелерінде мұндай зақналар өте қарапайым түрде бейнеленеді. Соның ішінде көзбен шолу процесінде. Оларға бөліктену жүргізіледі, бояу құрылады, көлеңкелер, бейнеленулер және сынулар жасалады, тұман жарық сәулесі және тағы басқа сияқты атмосфералық эффектілер қосылады. Көзбен шолудың тағы бір аспектісі, біз проекция терезесінде өлшем осы терезелер өлшемімен шектелетін бейнелерді көре аламыз. Көзбен шолу кезінде тәжірибеде ақырғы бейнені кез келген өлшемде таңдауға болады. Және өтелген суретті де алуға болады. Көзбен шолу уақыты сурет өлшемінен тікелей тәуелді. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.